Шымкентте жаңадан ашылған қонақ үй жайындағы бейне материал дәл қазір дайын болды. Бағасы да тым арзан білем. Саттар Есімбеков әңгімелейді. Қанатқақта жобаны жүзеге асырып отырған шымкенттік кәсіпкер Медеу Ділдабаев. Ол 2010 жылы Швейцария, Франция елдерін аралап, хостел ашудың тиімділігін байқаған. Американың осы салада 18 жылдық тәжірибесі бар. Эдужен компаниясын серіктес ретінде түстікке арнайы шақырды. Сөйтіп Шымқалада арзан түнеп шығуға болатын алғашқы қонақ үйді ашты. 2010 жылы енді барған кезде шетелге, Еуропа елдеріне енді барған кезде осындай хостел не екенін, қандай болу керек екенін сол кезде түсініп жеттік. 2010 жылы сол жақта оқып жүріп мен туризмнің орталығы Швейцария елінде болдым. Ол жерде де осындай хостелді көрдік. Сол жерден келе жатқан ойым еді. Осы оңтүстікте өңірімде осындай хостел ашсақ, ол қалай болады? Жанет Таморин оңтүстікке ішкі туризмді дамыту үшін 5 жыл бұрын Канаданың Монтреал қаласынан осындарына келген. Күнгейдегі тарихи орындарды аралап, арнайы ақпараттық кітапша дайындаған. Енді жинақтаған тәжірибесін табыс табу үшін пайдаланбақ. Үш тілді жетік білетін француз ханымы хостел иесінің басты серіктесі. People are very friendly. They speak to each other. Living here will make it a little bit harder. Туристерге бұл не пайдасы болуы мүмкін? Туристерге сол ақшалай жағынан, себебі туристер оны сізге қонақ үйге келмейді олар. Олар көру үшін Қазақстанды, әдемі жерлерін көру үшін келеді. Қонақтар тек шетелден ғана ағылып жатқан жоқ. Қазақстанның басқа қалаларынан келетіндер де көп. Себебі мұндағы баға көптің көңіліне шығады. Бір күндік түнеп шығу 10 доллар. Мекен жайда қонақтардың жуынатын және тамақ ішетін орындары ортақ. Көбіне қонақтарға үй қожайыны қызмет көрсетеді. Қалада хостелдер көбейіп, бәсеке артқан соң олардың иелері клиенттеріне қосымша қызмет түрлерін ұсынатын болады. Саттар Есімбеков, Ерлан Туралиев, Жазира Декерова, оңтүстік ақпарат.